Өңешпен 12 елі шек аралығында орналасқан ас қорту мүшесі ауруларына түрлі жағдайлар әсер етеді. Ол жедел және созылмалы болып бөлінеді. Жедел қабыну кейбір дәрілерден, арақ шараптан, мөлшерден көп шай, кофе ішкеннен, тамақты өте ыстық немесе суық күйде жегеннен және улану салдарынан болады. Ал созылмалы қабыну жедел қабынудың үздіксіз қайталануынан және бактериядан туындайды. Оған дейін науқастар бізге келмейді, қаралмайды. Ойық жара аурулары пайда болған, және қысу пайда болған кезде, қысу диарея пайда болған кезде, және қатты ауырсыну пайда болған сол кезде бізге келеді ол кезде. Асқынған кезде келеді, одан кейін біз оны қараймыз, бақылаймыз. Керекті шараларды өткізіп, содан кейін оның диагнозын қорытып қоямыз. Ауру кезінде науқастың кеуде тұсы жайсызданып, жүрек айнуы, қысу, іш өту мен кекіру белгілері байқалады. Дертке шалдыққан адам тез арықтап, қаны азайып кетеді. Қарны жиі ашқандықтан ашуланшақ болады. Себебі жүйке жасушалары да асқазанмен байланысты. Сондықтан жиі-жиі тамақтанып отырған жөн. Асқазан ауруларының асқынулары кезінде гастрит, жіті және созылмалы болады, ойық жара аурулары, 12 елі ішіктік және энтерит пен колитке алып келуі мүмкін болады. Мамандар гастритке шалдыққан жандарға тамақты ағаш қасықпен жеуге кеңес береді. Ол тағамның құнарлығын сақтап тұрады. Ал ас ішерден 15-20 минут бұрын айран, су секілді сұйықтықтарды ішу керек. Бұл астың дұрыс қорытылуына жақсы әсер етеді.